Ассаламу алейкум. Бүгін көгімізде желбіреген көк туымыз төмен түсті. Қалың елдің қабырғасы қайсып, ажал құшқандарды аза тұтты. Кеше шамамен таңғы сағат 7-ден 22 минут өткенде, Алматыдан Нұрсұлтан қаласына бағыт алған жолаушылар ұшағы апатқа ұшырады. Фокер 100 маркалы лайнер БКР компаниясына тиесілі. Әуе кемесінің бортында 93 жолаушы мен 5 экипаж мүшесі болған. Қайғылы оқиғаның салдарынан бірнеше адам көз жұмып, бірнеше адам жарақат алды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен президент Қасым-Жомарт Тоқаев қаралы хабарды зор күйзеліспен қабылдап, қаза тапқандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Жарақат алғандардың тезірек сауығып кетуін тіледі. Мемлекет басшысы зардап шеккендерге көмек көрсетілетінін, апаттың себебін анықтау үшін премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен арнайы үкіметтік комиссия құрылғанын атап өтті. Кінәлілердің заңға сәйкес қатаң жазаланатынын мәлімдеді. Сондай-ақ президент өкім шығарды. Бүгін, яғни 28 желтоқсанда жалпыұлттық аза тұту жариялансын деді. Бұл оқиғаның тұтас елге ауыр тигені анық. Бәрі де қайғыға ортақтасып жатыр. Бізде агенттігіміздің атынан қайтыс болғандардың туған туыстары мен жақындарына көңіл айтамыз. Жарақаттанған азаматтардың тезірек сауығып, отбасыларына оралуын тілейміз. Алматыдағы ұшақ апатына қатысты соңғы мәліметтерді тілшіміз Сәкен Сейітханұлы жеткізеді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Алматыда болған ұшақ апатына байланысты Ақордада кеше шұғыл кеңес өткізді. Жиынға қатысушылар қайтыс болғандарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Президент үкіметке Алматы қаласы және Алматы облысы әкімдерімен бірлесіп, қаза болған азаматтардың отбасыларына 4 миллион теңгеден материалдық көмек көрсетуді тапсырды. Бұған қоса мемлекет басшысы ұшақ апатына әкеп соқтырған себептерді сапалы әрі объективті түрде анықтауға, Қазақстанның авиациялық әкімшілігі акционерлік қоғамын білікті мамандармен қамту жұмыстарын толық аяқтауға, қауіпсіздік талаптарын сәйкестендіру үшін барлық әуе компанияларының жұмыстары мен авиациялық инфрақұрылым нысандарын тексеруге пәрмен берді. Құрметті әріптестер, өздеріңізге мәлім, бүгін таңертең Алматы қаласының маңында ұшақ апаты болды. Соның салдарынан қазіргі мағлұмат бойынша 12 адам қаза тапты, біраз зардап шекті. Бұл өте ауыр жағдай. Қазақстан халқының және өзімнің атымнан зардап шеккендерге және қаза тапқандардың отбасыларына көңіл айтамын. Қаза тапқандардың отбасыларына және зардап шеккен адамдарға қаржы көмек көрсетіледі. Бұл мәселемен үкімет айналысады. Зардап шеккендердің барлығына тиісті көмек көрсетіледі. Кеше үкіметтік комиссияның отырысында премьер-министр Асқар Мамин осылай деді. Оның айтуынша, апатқа қатысты тергеу жүргізіліп, кінәлілер қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Сондай-ақ Асқар Мамин БКР әуе компаниясының жұмысы уақытша тоқтатылды деді. Барша қазақстандықтар Алматы әуежайын ұшып шыққан БКР әуе компаниясының ұшағын апатқа ұшырау туралы қайғылы хабарды ауыр күйзеліспен қабылдадық. Үкімет мүшелерін және жеке өзім атынан апатқа қаза тапқан жолаушылардың және экипаж мүшелері отбасыларына қайғыларына ортақтасып көңіл айтамыз. Жарақат алған адамдардың барлығына тез арада сауығып кетуін тілейміз. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша әуе апатында қаза тапқандардың әрбір отбасына 4 миллион теңгеден бөлінеді. Сонымен қатар барлық зардап шеккендерге қажет көмек көрсетіледі. Еліміздің денсаулық сақтау министрі ұшақ апатына зардап шеккендердің жағдайын өзі жеке назарға алғанын хабарлады. Сондай-ақ Нұрсұлтан қаласынан арнайы санитарлық авиация мен білікті дәрігерлер ұшып барды. Министрліктің ақпаратына сәйкес ауруханаларда қажетті дәрілер мен қан көлемі жеткілікті. 49 азаматында бірінші күннен кейін жағдайлары алып атқан емдеріне байланысты жақсарып келе жатыр. Кеше өте ауыр халде болған 8 азаматтың жағдайы бүгін ауыр, бірақ қалыпты жағдайға түсті. Көп аурулар жансақтау бөлімінен бүгінгі таңда жай өздерінің профильдік отделениелеріне ауыстырылды. Әсіресе 9 балалар ауруханасында жатқан балалардың барлықтарында жағдайы бүгін ешқандай нені
сырттан қатысуды дәрігерлер шақыруды талап етпейді. Барлықтарын жағдайы жақсарып келе жатыр. Ұшақ апатынан кейін ақ күртешедегі сәбиді көтеріп жүгіріп бара жатқан полицияның видеосы әлеуметтік желілерге тарап, бүкіл елді селк еткізген еді. Белгілі болғандай, бүлдіршіннің есімі Асылым және ол небәрі 5 айлық екен. Әуе кемесінде ол ата-анасымен бірге келе жатқан. Қазір оның әкесі Алматыдағы көп салалы клиникалық ауруханада жатыр. Ол бізге қайғылы оқиғаның қалай болғанын айтып берді. Мен 10 рет тұрдымда, негізі сыртта қалғанмын, сол сынған бөлігінде ашықта қалғанмын. Сосын қажасам ешкім жоқ та адамдар. Бірінші болып шықтым да, самолеттен сосын тез қасымда жылап, әйелім жылап жатқан естідім, әйелім шығардым. Сосын мен 5 айлық қызым болды, Асылым деген. Сосын Асылымды іздедім. Аяғым астында жатыр екен, киімнен таныдым, көтеріп алдым, бірақ ол жансыз жатқан сияқты сезімді. Сосын өліп қалды деп ойладым да, әйеліме көрсетпегенде теріс қарап ұстағанда ол жылады. Сол кезде бір екі жігіт келді да, көрші үйден келді жүгіріп. Ана үйге барайық деді да, сосын әйелімді сол бір жігіт бір жағын көтерді, мен сынған аяғын көтердім. Қызымды сол біреу жүгіріп алып кетті ары қарай. Ұшақ апатынан аман қалғандардың бірі алматылық кәсіпкер Аслан Назаралиев. Ол Нұрсұлтан қаласына бір күндік жұмыс сапарымен жолға шыққан екен. Ұшақ орнынан қозғалған соң бір минуттан кейін ақ дірілдеп шайқала бастады дейді Аслан. Соған қарамастан ұшақ жылдамдығын күшейте берген. Оның көз алдында 14-ші қатар опырылып түскен. Жолаушының өзі 15-ші қатарда отырған. Бір уақытта қатты сіркілдеп, дірілдеп, сол кезде мен соткамды қалтама салып, телефонымды белімді қатты тартып, қазір құлайға дайындалдым, шыны керек. Бір ғана ойыма келген сол балашағам не істейді деген ой келді. Өйткені қатты соған уайымдадым. Екі қызым бар, келіншегім бар. Солар тұр қатты уайымдап, бірақ өзімді жинақы ұстай бастадым. Өйткені құлайтынын уже сездім. Өйткені соны көтеріп бас, сосын барып төмен қарай иіліп жерге қарай құлады ғой самолет. Апаттан зардап шеккендерге көмек көрсету үшін қала тұрғындары мен қонақтары өз еріктерімен келіп қан тапсырды. Кеше қан орталығының алдына 1000-нан аса адам жиналды. Ішіне очередь деген өте үлкен, ішінде сол жаңа кіріп шықтық біз. Біз Алатау ауданынан келіп тұрмыз, шаңырақтан. Міне бала шағамызбен келіп тұрғанымыз 13 сағат болды көлемінде. Біздің орта қайғымыз таңертең сол телевизордан көріп, сол қан тапсырайын деп келдік осы жерге бала шағамызбен. Біздің де көмегіміз тиісін деп бір жағынан. Жергілікті тұрғындарды қолдарынан келген көмектерін аяп жатқан жоқ. Кеше апат орнына жан жақтан еріктілер мен сол маңайдағы ауыл белсенділері келіп жеткен. Барлығы да мессенджерлер арқылы хабарлама алып, құтқару жұмыстарына атсалысуда. Барып көріп, керек болса көмегін көрсетейін деп үйге де шақырдым. Кейбір адамдарды үйге де шақырдым. Сол бағана тағы да барып көрдім түстен кейін. Басында қатты көп адам келмеді. Басын 8-ге дейін мәселелер аз болды, 8-ден қаптап кетті. Бұл жақта жолдар деген кептеліс болып, мына жерлердің бәрі кейбір жолдар адасып біздің жолға соқты, сосын өзім барып көрсеттім жолдарды. Енді қолдан келгенше көмекті көрсетеміз. 27 наурыз 2016 жыл. Бек Эйр Фоккер 100 ұшағы Қызылорда Нұрсұлтан бағытындағы әуе кемесі әуежайға алдыңғы шассисіз қонды. 116 жолаушы абырой болғанда аман қалды. Кейін осы үшін ұшақ пилотына халық қаһарманы марапаты берілгенді. 2014 жылы да осы маркалы ұшақ Атырау Алматы бағытында ұшайын деп 350 метр жүріп барып техникалық ақау үшін әуеге көтерілмей қойған еді. Ал кешегі Алматының Алатаңындағы апатқа не түрткі болғаны белгісіз. Болжам көп, нақты пікір жоқ. Ұшар сәтінде ұшақтың артқы жағы бір емес екі рет ұшу жолағына тиіп барып, сосын ғана әуеге көтерілген. Бұл пилоттың қателігі ме, әлде техникалық ақау ма? Оны арнайы құрылған техникалық комиссия анықтайтын болады. Сондай-ақ ұшу жолағының да барлық талаптарға сай екені анықталды. Айта кетейік, Алматы түбінде құлаған Фоккер 100 ұшағының қара жәшігі Мәскеуге жіберілмек. Мемлекетаралық авиациялық комитет қызметкерлері апаттың жай-жапсарын анықтауға көмектеседі. Ориентировочно завтра инспектор. Әуе апаттарын зерттеу басқармасының инспекторы құлаған ұшақтың қара жәшігін Мәскеуге ертең алып кетеді. Олар 10-шы қаңтарға дейін алдын ала болжам жасау керек. Осындай талап қойып отырмыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың атына бірқатар шет мемлекеттердің басшыларынан көңіл айту жеделхаттар келіп түсті. Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин ұшақ апаты салдарынан болған қайғылы оқиғаға қатысты көңіл айтты.
Ресей халқы өз туыстары мен жақындарынан айырылған адамдардың қайғыларына ортақтасады және зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіреді делінген жеделхатта. Түркия Республикасының президенті Реджеп Тайып Ердоған Қазақстанда әуе кемесінің апатқа ұшырауы салдарынан адамдардың қаза болғаны және зардап шеккені туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдағанын жеткізген. Түрік халқының және жеке өзімнің атымнан достас әрі бауырлас Қазақстан халқының қайғысына ортақ екенімді білдіре отырып, осы оқиға салдарынан қаза болған азаматтардың жақындарына көңіл айтамын деп атап өткен Түркия президенті өз жеделхатында. Сонымен қатар Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғыз Республикасы, Түркіменстан, Беларусь Республикасы, Әзербайжан, Украина, Грузия, Финляндия, Швейцария, Словакияның мемлекет басшылары да қайғыға ортақ екендіктерін жеткізді. Сәкен Сейітханұлы, жеті күн. Бүгін жалпыұлттық аза тұту күні. Қаралы оқиғаны, қазалы оқиғаны мұқым ел жүрегі сыздай қабыл алды. Қайтыс болған адамдардың рухына дұға бағыштап, жарақаттанған жандардың тезірек жазылуын тіледі. Қайғы келсе, қарсы тұрып, жақынынан айырылғанның жанынан табылатын халқымыз бұл жолда ұлылығын танытты. Көздің жасын сыға жүріп, көмек қолын созды. Осындайда бір парызы артық тұратын азаматтарымыздың көп екенін көріп, көңіл жұбанады. Бүгінгі жалпыұлттық аза тұту күніндегі іс-шаралар келесі бейне материалда. Елордалық жастар қазақ елінің қабырғасын қайыстырған қаралы хабарды елмен бірге бөлісуге жиналды. Олар ұшақ апатынан қайтыс болған азаматтардың жақындарының қайғысына ортақтасып, гүл шоқтарымен оқушылар сарайының ескі ғимарат алдында аза тұтты. Елордамызда да қан тапсыруға болады екен, оның мекен жайын біліп, оны да хабарлап жазып отырдық. Енді бүгін жалпыұлттық аза тұту күні деп кеше президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев жариялады. Бүгін енді көк туымыз төменге түсіріліп жатыр. Бұл бүкіл қазақ елі үшін, Қазақстан үшін трагедия, сондықтан біз де бейжай қарап отыра алмадық. Жалпыұлттық аза тұту күніне байланысты өңірлерде де күні бұрын жоспарланған әртүрлі мерекелік іс-шаралар кейінге шегерілді. Қостанайда 28 желтоқсанда алғашқы рет қысқы отбасылық фестиваль өткізу жоспарланған. Алайда уақыты кейінге ауыстырылды. Бұл өңір жұртшылығының қиын-қыстау сәттерде елмен бірге екендігін аңғартса керек. Әрбір мекеменнің өзінің жеке парақшалары бар. Сайттары қазіргі уақытта қай іс-шараның қандай күнге ауыстырылғандығы туралы ақпарат орналастырып жатыр. Шымкенттік белсенділерде Абай саябағындағы алауға барып отандастарымыздың қазасына байланысты қаралы жиын өткізіп аза тұтты. Өңір халқы мұндай қайғылы жағдайды басынан бұрын соңды өткерген. Сондықтан ауыр күннің ауыртпалығын жақсы түсінеміз дейді студенттер. Қайтыс болған азаматтардың отбасыларына көңіл айтып, Алла осы аман қалған азаматтардың өмір сыйлап, және де жан жараларына шипа тілеп, тезірек сауығып кетуін тілейміз. Еліміздің батыс өңірде елді есеңгіреткен қайғыға ортақ. Ақтау қаласындағы барлық мәдени ошақтардың бүгін есігі жабық. Мәселен, Нұрмұхан Жантөрин атындағы музыкалық драма театрында спектакльдер болмайды. Сондай-ақ, билеттері бірнеше күн бұрын сатылып кеткен Мұрат Өскінбаев атындағы облыстық филармония ұжымының концерті кейінге шегерілген. Кешегі ұшақтың апатына байланысты бүкіл ел болып бірге қайғырып отырмыз. Әншілеріміз бірге қайғырып со бүгінгі сол күнге бірге ортақтасып бүгін концертті біз болдырмай етенге ауыстырып. Жалпыұлттық аза тұту күніне байланысты Қазақстанның өзге мемлекеттеріндегі елшіліктер де туды төмен түсірген. Осылайша дипломатиялық өкілдіктер қайғымызға ортақтасып көңіл айтып келгендерді қабылдап жатыр. Ал Түркия Республикасында білім алып жатқан қазақ жастары азалы жұртымыздың қайғысына ортақтасу үшін Анкара қаласындағы ең үлкен мешітке жиналған. Қазақстандағы апатты естіп, біраз қайғыландық. Анкараның төрінде бәріміз қазақтар болып жиналып, осы апатта қайтыс болғандарға Құран оқытып, иманы салауатты болсын деп тілейміз. Алматыда болған ұшақ апатынан қаза тапқандардың отбасыларына мемлекет тарапынан қаржылай көмек беріледі. Жарақат алғандарды емдеу шаралары тегін жүргізіліп, жан-жақты қолдау көрсетіледі. Кешелі бері тұтас ел аза тұтып ұйыса түсті. Ерболат Қайыржан аймақ тілшілерінің көмегімен жеті күн. Өркениеттен қалмай өркендеудің түптеп келгенде түбірінде криминогендік ахуал тұр емес пе? Ал Қазақстандағы жағдайдың қандай екенін сырт көз сыншылар айтып жүр. Дегенмен ішкі мәселені ішкі істер министрінің өзі жеткізгенге не жетсін?
Оның мәліметі бойынша елімізде қылмыс саны 16%-ке азайыпты. Осы сәрсенбіде қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев қауіпсіздік мәселелерін қараған. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевпен кездесуінде қылмыстық ахуалмен танысқан. Тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу бойынша қабылданған шаралар және ішкі істер органдарын реформалау жөніндегі жол картасын жүзеге асыру барысында басты назар қалған. Елбасының тап сол күнгі тағы бір кездесуі бас прокурормен болды. Ғизат Нұрдәулетов биылғы жұмыстың қорытындылары мен алдағы жоспарларды айтқан. Соның ішінде азаматтардың әлеуметтік экономикалық саладағы құқықтарын қорғау бойынша атқарылып жатқан шаралар жайында ақпарат берген. Қалам ұстаған қалың адамына қарап, сол елдің қауіпсіздігіне өлшем жасауға болатын шығар. От пен оқтың ортасында өмір сүргендердің немесе жар астына жалтақтағандардың қолындағы құралы басқа ғой. Осы тұрғыдан ойлағанда өзге проблемалардың өзектілігі бәсеңдейді. Қалай десек те, білім алуға бізде мүмкіндік бар. Дүйсенбі күні президент Қасым-Жомарт Тоқаев Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетіне барды. Оқытушыларға да, студенттерге де айтар әңгімесі аз емес. Олардың да көрсетер дүниесі көп екен. Жоғары оқу орнының ғалымдары бидай мен арпаның жаңа сұрыптарын жасапты. Кәдімгі сіз білетін бидай мен арпадан еш айырмашылығы жоқ, бірақ бұл дақылдар құрғақшылыққа төзімді деседі. Ал біздегі климат құбылған үстіне құбылып тұр. Сондықтан ғылыми жаңалық қамбаны қазынаға толтыруға септесет деп сенеміз. Қазақ агротехникалық университетінің бұдан басқа тағығандай табыстары бар. Гүлжан Мархабаева әңгімелейді. Қазақстанның ауыл шаруашылығының әлеуеті алапат, бірақ соны дұрыс игере алмай отырмыз. Басты себеп – ғылымға бетбұрыс жоқ, екіншіден кадр мәселесі. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті орталық және солтүстік Қазақстанның ең ірі аграрлық жоғары оқу орны. Университеттің қазіргі мақсаты – ауыл шаруашылығы саласында зерттеу университеті атану. Арнайы бағдарлама дайындадық. Қазір сол бағдарламаны үкіметтің көмегі керек бізге. Үкімет соны бекітіп, бізге ғылыми зерттеу университеті статусын беру керек. Ондай болатын болса, біздің мұғалімдеріміз тек қана сабақ бермей, олар ғылыммен айналысады, жаңа өзінің жетістіктерін өндіріске енгізетін болады. Яғни біз заманауи мына әлемдік модельге ауысамыз. Президентке университеттің жұмысы таныстырылды. Университет ректоры Ақылбек Күрішбаев мемлекет басшысына дақылдардың жаңа сорттарын көрсетті. 5 жыл ішінде жоғары оқу орнының ғалымдары бидай мен арпаның құрғақшылыққа төзімді сорттарын дайындап шығарған. Механизаторлар бар, комбайнерлар бар, кадр дайындау керек. Ол үшін бізде қазіргі кезде әр районда центр распространения знаний бар. Сол жерде қазір ақша бөлінген. Университетте үшті сканер арқылы кезілеген қиындықтағы сызбаны жасауға болады. Ал бұл модульді құрылғы өндірісті қазғалтында көрсетіп береді. Студенттер соған қарап автоматтандыру үдерісін үйренеді. Сіздер өте маңызды жұмыспен айналысып жатырсыздар. Робот техникасы, цифрландыру және жасанды интеллект қазіргі заман талабы, әсіресе дамыған елдерде. Сондықтан бізге артта қалып қойуға мүлдем болмайды. Жақсы оқысаңыздар, сіздерде міндетті түрде келешекте өз орындарыңызды табасыздар. Өйткені бізге жеке секторда да, мемлекеттік секторда да білікті мамандар қажет. Мемлекет басшысы жерді пайдалану процесін бақылауға, мүмкіндік беретін ғарыштан мониторинг жасаудың және жерді қашықтықтан зондтаудың әдістерімен танысты. Аталған әдістер Ақтөбе және Ақмола облыстарында қолданылуда. Президент бұндай тәжірибені өзге өңірлерде де пайдалануға жет деп санайды. Себебі игерілмей жатқан жер жетеді. Ғарыштан мониторинг жасау фермерлерге де үлкен көмек болып отыр. Жергілікті жерге бармай-ақ, үлкен аумақтағы жерлерде не болып, не қойып жатқан туралы ақпаратты жинақтай аламыз. Ол бірінші мәселе. Екінші мәселе, сол ақпаратты жинақтай отырып, біз қазір фермерлерге нұсқаулар беріп отырмыз. Нұсқаулар беру мүмкіндігі бар алдымызда. Қай жерде ауру сырқаттар пайда болып жатыр, қай жерде арам шөп пайда болып жатыр. Білім ордасы биыл шеттегі үздік университеттермен байланысты нықтады. Ақылбек Күрішбаевтың айтуынша, Францияның Агро-Париж-Тех университетімен бірлесе қос дипломдық білім беру жүйесіне көшпек. Ол үшін жол картасы да әзірленген. Бұйырса, енді 5 жылдан соң қос дипломы бар қазақтың студенттері отандық агрокешенді дамытуға үлес қосатын болады. Осы екі университеттің арасында өзіміз жасаған біздің іс картамыз бар. 5 жылдан кейін біздің студенттер
сол агропариштехтің дипломын алатын болады. Студенттерде президентпен кездесті, әңгімелесті және мемлекет басшысына қолдау үшін 2020 жылдың қаңтарынан бастап шәкіртақы көлемін 25%-ке арттыру жөндегі тапсырма үшін алғыс айтты. Біз соған өте қатты қуандық, сізге үлкен рахметімізді айтамыз. Ғылым мен білім осы екеуі қосарлана жүргенде ғана жетістік болады. Мемлекет басшысы студенттерге сенім артатын жеткізді. Себебі Қазақстанның әсіресе осы ауыл шаруашылығы нарығы білікті мамандарға аса зәру. Гүлжан Марқабаева, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бұл аптада бірқатар кездесу өткізіп, серіктес елдердің басшыларымен телефон арқылы сөйлескен. Осы сынды мемлекет басшысына қатысты басқа да ақпараттарды тілшіміз толықтырады. Осы аптада мемлекет басшысы Ресей Федерациясының Қазақстандағы елшісі Алексей Бородавкинді қабылдады. Кездесу барысында екі елдің стратегиялық әріптестігінің қазіргі ахуалы мен келешегі талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев екі жақты қатынастардың даму қарқынына оң баға беріп, сауда экономика, инвестиция, өнеркәсіп және мәдени-гуманитарлық салаларда ілгерілеу байқалатынын атап өтті. Қазақстанда қылмыс деңгейі төмендеген. Бұл туралы президентке бас прокурор мәлім етті. Ғизат Нұрдәулетов мемлекет басшысына азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғау шаралары, қылмысқа қарсы күрестің өзекті мәселелері және қылмыстық процеске цифрлық технологияны енгізу туралы ақпарат берді. Қасым Жомарт Тоқаев қоғам өміріндегі барлық сала бойынша заң үстемдігін қамтамасыз ету жөнінде атқарылып жатқан жұмыстарды жалғастыру қажеттігін айтты. Президент Қасым Жомарт Тоқаев академик Асқар Жұмаділдаевты қабылдады. Кездесу барысында еліміздегі білім және ғылымның дамуына, қоғамдағы соңғы уақыттарда болып жатқан өзгерістер мен ұрпақ тәрбиесіне қатысты мәселелер талқыланды. Сонымен қатар қазақ тілін дамыту және латын әліпбиіне көшу жөнінде ой-пікірлер мен ұсыныстар айтылды. Сондай-ақ мемлекет басшысы Тәжікстан президенті Эмомали Рахмонмен және Әзербайжан президенті Ильхам Алиевпен телефон арқылы сөйлесті. Екі ел басшылары өзара ынтымақтастықты одан әрі нығайту мәселелерін талқылай отырып, 2020 жылы Қазақстан астанасында кездесуге уағдаласты. Ал Ильхам Алиевпен телефон арқылы сөйлесу барысында мемлекет басшысы Әзербайжан президентінің екі жақты ынтымақтастықты дамытуға қосқан үлесін жоғары бағалап, Қазақстанның стратегиялық серіктестікті нығайтуға мүдделі екенін айтты. Ерболат Қайыржан, жеті күн. Өсер ел өскелең ұрпағына қарайды. Биыл бізде жастар жылы болды. Және ол тәуелсіздік шежіресінің тағдыр шешті тарихи кезеңіне тап келді. Елімізде билік транзиті жүзеге асты. 19 наурыздан Нұрсұлтан Назарбаев халыққа үндеу жолда президент ретіндегі өкілеттігін тоқтататынын жеткізді. Оның бірнеше себебі болуы мүмкін дегенмен, ең маңыздысы биліктегі ауысымның мемлекет дамуына кері әсері келмеуіне жағдай жасау. Нұрсұлтан Назарбаев президенттік өкілеттігін тоқтатқаннан кейін тұңғыш президент елбасы мәртебесінде жұмысын жалғастырды. Ал оның елеулі құзыреті бар. Соған сәйкес елбасы еліміздің дамуына ерен еңбегін сіңіруде. 19 наурыздан бергі оқиғалар желісін Рауан Мыңбаев еске түсіреді. Уақыт ағынды өзен секілді, сынаптай сырғып өте шығады. Тәуелсіздік алғаннан бергі уақыт егеменді 28 жылда қас қағым сәт. Бірақ біз үшін тұтас дәуірге татиды. Сондықтан тарихтан тәбәрік алар дүние көп. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығымен қазақ елі қол жеткізген жетістіктің ұшан теңіз екені белгілі. Елдің егемендігімен әлеуметтік экономикалық тұрақтылығын сақтау тұрғысында қауіпсіздік кеңесі көтерер жүк ауыр. Консультативтік кеңесші орган ретінде қызмет етеді. Ал төрағалық міндет елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа тиесілі. Бұл қызметті атқару арқылы тұңғыш президент ел өмірінен алыстамайтынын аңғартты. Сөйтті де жетекші саяси ұйымның съезінде Қасым Жомарт Тоқаевты президент сайлауына кандидат ретінде ұсынды. Елбасы өкілеттікті тоқтату жөніндегі шешімге 3 жыл бойы дайындалғанын, осылайша болашақты бағамдап өткенге көз тастағанын айтты. Сонымен қатар жылдар бойы қолдау көрсетіп келе жатқан халқына алғысын білдірді. 84 году 20 марта я был избран председателем правительства Казахстана. Прошло 35 лет с тех пор. И вот за такое великое терпение держать меня во главе столько лет, я очень благодарю
Сәурая, Қытай астанасы Бейжіңде өткен бір белдеу, бір жол экономикалық форума, бір кездері өз елгеділеткен ежелге жібек жолын қайта жаңғырту жөндігі идеяның келешегі талқыланған жиын. Мұндай ауқымды шаралардың ашылу рәсімінде кезгілген көшбасшыға сөз сөйлеу құрметі ұсынла бермейді. Тек әлемдік саясатта салмағы барлар мінберге көтеріледі. Осы тұста елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың алғашқылардың бірі болып сөз бастауы бекер емес. Форумда тұңғыш президент Орталық Азия елдерінің мүддесін де қорғады. Елбасы халықаралық сапарлар арасында Бұқараның әлеуетімен танысып та жүрді. Бірде Астана экономикалық форумының кезекті отырысына қатысып, жаһандық экономиканың жай-күйін зерделеді. Елге жайбарақат отыруға болмайтынын айтты. Сан өзгерістерге қатысты, сонымен бірге мемлекет арасындағы қарым-қатынасты жақсартуға қатысты өз пікірін білдірді. Елбасы әлемге белгілі саясаткер ғана емес, достық, туыстық байланысты экономикалық тиімді әріптестікке айналдыра білген реформатор. Оның бұл қасиеті Еуразиялық экономикалық одақтың құрылуына ықпал етті. 1994 жылы бауырлас елдерді ортақ нарық қалыптастыруға үндеген ол Қазақстан, Ресей, Беларусь үштігін құрды. Уақыт өте келе керегесін кеңейтіп, Қырғызстан мен Арменияны да қатарға қосты. Бестік бірлестіктің 5 жылдық мерейтойында мәртебелі меймандар Нұрсұлтан Назарбаевтың көреген саясатын тағы бір мәрте мойындады. Мойындады да елбасыға құрметті лауазым ұсынды. Первого президента Республики Казахстан. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың саяси көрегендігінің арқасында тұтас құрлықтың экономикалық һәм геосаяси ландшафт өзгерді. Еуразиялық экономикалық одақтың құрылуымен дамуында елбасының геотарихи үлесін ескере отырып, Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин Нұрсұлтан Назарбаевқа жоғары Еуразиялық экономикалық одақтың құрметті төрағасы атағын беруді ұсынды. Қазақстан Республикасы атынан Ресей президентіне және осы ұсынысқа бірауыздан қолдау білдірген өзге серіктестерімізге алғысымды. Ал жақында Санкт-Петербургте өткен алқалы жиында құрметті төрағаның ықпалдастықта арысты етудегі рөліне Ресей президенті Владимир Путин жеке тоқталды. Мен соңғы бірер жылдың көлемінде бірге атқарған жұмыстың нәтижесін баяндамай қояйын. Тек экономикалық одақтың құрылуына бастамашы болған үшін тағы бір мәрте Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыс айтқым келеді. Нұрсұлтан Әбішұлы, бірлестік табысты жұмыс істеп жатыр. Елбасы ел басқарған жылдары түркі әлемімен де тығыз байланыс орнатты. Нақты істің дәлелі көп. Көп бастаманың бел ортасында Нұрсұлтан Назарбаевтың үлесі айрықша. Сонау 1993 жылы Түрксойды құруға бастамашы болғанын тарқатып айтпай, бертіндегі биыл 10 жыл толған Нахчиван келісімінен кейінгі кезеңді алғанның өзінде де басы қайырылған шаруа жеткілікті. Биыл түркі әлемінің елдерін дамытуға қосқан үлесі үшін деп сипатталып, кеңестің құрметті төрағасы мәртебесі бекітілгенде ең әуелі Нұрсұлтан Назарбаевтың осы игі бастамалары негізге алынды. Бакудегі жиында елбасы түркі әлемінің жоғары орденімен марапатталды. Түркі интеграциясы үнемі елбасының назарында. Бір ғана жайт, Нұрсұлтан Назарбаев осы уақытқа дейін мемлекет басшылары бас қосқан бірде бір жиынды қалт жіберген емес. Үнемі қатысады, үнемі ұсынысын айтады. Түркі келешегінің 2040 жылға дейінгі бағдарламасын әзірлеу. Бұл құжатқа түрік тілдес қоғамдастықтың ұзақ мерзімді мақсаттары менен оған қол жеткізу жолдары енгізілуі тиіс. Осылайша біз өз халықтарымызға аталған кезеңдегі түркі интеграциясының түпкі бейнесінің көрінісін ұсынамыз. Баку сапарынан кейін тұңғыш президент тағы бір маңызды шараға қатысты. Бұл жолы Нұрсұлтан Назарбаевты күншығыс елі жаңа императордың таққа отыру рәсіміне арнайы шақырды. Екі мемлекеттің қарым-қатынасы сонау 1994 жылдан тамыр тартады. Содан бері әріптестіктің аясы кеңейіп, байланыс бәсеңдеген емес. Арысты ынтымақтастықтың негізі елбасы мен император Акихитоның тұсында қалыптасты. Бұған дейін Нұрсұлтан Назарбаев Жапонияға 4 рет сапарлады. Әр сапардың орны бөлек, әсіресе 2016 жылы Токиода өткен кездесулер кезінде әріптестік аясы кеңейді. Сол кезде тақта отырған Акихитомен жеке жүздесіп, ел парламентінде сөз сөйледі. Бұл жолғы сапарда да премьер-министр Синзо Абемен жолықты. Экономикалық байланыстарды дамыту мәселелері әңгімеге арқау болды. Сауда-саттықтағы әріптестік мығым. Мен қарасы.
Түріміз ғана емес, тілегіміз де ұқсас. Токиода елбасымен кездесуге академиялық сарапшылық іскерту бөкілдері жиналды. Жиында Нұрсұлтан Назарбаевқа Цукуба университетінің құрметті докторы атағы тапсырылды. 105 қазақстандық осы білім ордасының түлегі. Олардың дені болашақ бағдарламасы бойынша оқыды. Жапонияда Қазақстан секілді үлкен Еуразияның бір бөлігі. Құрлықтағы проблемалар ортақ. Дәл осы тақырып Астана клубының биылғы отырысында талқыланды. Қазір жаһандық қырғи-қабақ соғыстың елесі жайлап жатқандай. Өзара ымыраға келе алмаған алыптар бір-бірімен арбасуын тоқтатар емес. Халықаралық құқықтық нормаларды жиі бұрмалайды. Қазақстан өзекті тақырыпты талқылағанда өгізді өлтірмейтін, арбаны сындырмайтын жол іздестіреді қашанда. Прагматичное сотрудничество между Евразийским экономическим союзом, Европейским союзом, ШОС, АСЕАН, инициативой «Пояс и путь» дал бы мощный импульс формирования большой Евразии, стабилизируя все политическое пространство крупнейшего материка мира. Считаю абсолютно неприемлемой ситуацию, когда по сей день не выстроен полноценный диалог между Европейским Союзом и Евразийским экономическим союзом. Нұрсұлтан Назарбаев биыл Орталық Азия мемлекеттері басшыларының консультативтік жиналысының құрметті төрағасы атанды. Ташкентте өткен басқосуда Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан мен Түрікменстан президенттері осындай ортақ шешім қабылдады. Биыл екінші мәрте ұйымдастырылған аймақтың алқалы жиынында елбасы бірқатар бастама көтерді. 70 миллион астам тұрғыны бар Орталық Азия ортан қолдарғы емес. Сондықтан аймақ елдері өзара алыс-берісті арттыруға ерекше мән беріп отыр. Имея такой большой опыт. Тәжірибесі мол аймақтағы жағдай мен әлемдегі ахуалды жақсы білетін құрметті Нұрсұлтан Назарбаевтың Орталық Азия елдері басшыларының консультативті кездесулеріне жетекші болуы пайдалы шешім деп санаймыз. Бұл шешімді бәріміз бір ауыздан қолдаймыз. Қазақстанның тұңғыш президенті құрметті төраға болады. Елбасының елдің ішкі мәселесіндегі ең маңызды міндеттерінің бірі Нұр Отан партиясын қуатты күшке айналдыру. Осы мүдде жолында тұңғыш президент еңбек ете бермек. Себебі ендігі жылда саяси салмақта. Ақпанда Нұр Отанның съезі болады. Сол съезде жаңару жолына түскен партияның жетістігі қорытындыланып, электоралды кезеңге дайындық пысықталады. Қазан айында елбасы фракция мүшелерін жинаған, сайлау алды уәдені орындауда мүлт кетуге болмайтынын айтқан. Қазір реформалардың барлығы өңірдің өмірін жақсартуды көздейді. Сондықтан әкім болсын, мәслихаттардағы фракция жетекшілері болсын жауапты. Жауапкершілік түбегейлі күшейетті деді елбасы. Бұдан бөлек тұңғыш президент ұлтаралық татулық мәселесіне баса мән берді. Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы ретінде халықты қашанда ауызбірлікке шақырады. Бірлікті бекемдеудің, келісімді нығайтудың бағыты дұрыс. Оған жүріп өткен жол жеткен жетістіктері дәлел. Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық бірліктің бірегей жобасы ретінде ассамблеяны атады. Содан соң этностардың құқығын шектейтін бірде-бір заң жоқ деді. Бұл да Қазақстанды өзгеден ерекшелеп тұрады. Биыл елбасы мәртебесінде Нұрсұлтан Назарбаев бірқатар іргелі шараларға қатысты. Ұсыныстарын айтып, бастамалар көтерді. Ең бастысы, наурыздағы тарихи үндеуінде өз айтқандай, басшылардың жаңа буынының билікке келуін қамтамасыз ету міндеті орындалды. Тәуелсіз Қазақстан жоғары билікті заңды әрі бейбіт жолмен ауыстырудың үлгісін көрсетті. Рауан Мыңбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен Жетігін. Сайлаудың қай қайсысы да сайыс. Саяси бағдарламалардың сайысы, саяси мүдделердің сайысы. Осы жолғы президент сайлауында екеуі де елде болды деп сарапшы қауым сараптама жасады. Нұр Отан партиясының атынан ұсынылған үміткер Қасым-Жомарт Тоқаев сайлауға барған сайлаушылардың 70.76% дауысын иеленді. Қазақстандық саяси науқан тарихындағы өзгеше бір цифр. 9 маусымда сайланған президент Қасым-Жомарт Тоқаев 12 маусымда ресми түрде қызметіне кірісіп кетті. Ол салтанатта бұрынғыдан өзгешелеу өтті. Президент ретінде халқымызға мынаны айтқым келеді. Еліміздің әр азаматының мүддесін қорғау менің басты мақсатым. Оларды саяси көзқарастары мен ұстанымдарына қарай бөлуге жол бермеймін. Түрлі саяси және қоғам қайраткерлерінен келіп түскен құнды ұсыныстарды, бастамаларды мен өз жұмысымда міндетті түрде ескеремін. Ашық және әділ жұмыс істеймін. Біз үшін ең маңызды міндет заңға сай адал қызмет ету. Біздің бір ғана отанымыз бар. Тағдырымыз бір.
Біз халқымыздың жарқын болашағы үшін бәріміз бірге еңбек етеміз. Осы сөз айтылғаннан кейін санаулы сағат өтпей Ақорда сайтында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығы жарияланды. Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесі құрылды. Және тап сол күні Қасым-Жомарт Тоқаев бас прокурор Ғизат Нұрдәулетовті қабылдап, бақылаушы орган басшысына азаматтардың заңды құқықтарын қамтамасыз ету жөнінде тез арада шаралар қабылдауды тапсырды. Ал одан соң әкімдермен кеңес өткізіп, шенеуніктер кабинеттерінде отырмай тұрғындармен жұмыс істеу керек деді. Көшеге шығып көзқарасын ұрандатқандармен сауал-жауап диалогын орнату маңызды екеніне тоқталды. Көп ұзаған жоқ, 30 маусым күні ел астанасы Нұрсұлтан мен Алматы қалаларының әкімдіктері митинг өткізуге, бірақ заң шеңберінде өткізуге рұқсат берді. Бұл азаматтық қоғамның бір белгісі. Жаңа уақыт, жаңа формация. Қасым-Жомарт Тоқаев ұлықтау рәсімінде президенттің кадрлық резерві құрылып, оған 300 жас маман кіретінін айтқан еді. Келесі күні, яғни 13 маусымда жас Астанаға жас әкімді тағайындады. Басқарушы корпусты жаңарту мен жасарту процесі осылай басталып кетті. Сол 13 маусымда Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік басқару жүйесін жетілдіру жөніндегі шаралар туралы жарлық та шығарды. Мемлекеттік қызмет істері мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылды жеке-жеке агенттік етіп құрды. Бұл кадрлық өзгерістердің басты мақсатын бағамдауға негіз. Халық өтінішін көк қағаздың көлеңкесінде қалдырғандардың тозарын, ал артылған міндетті адалдықпен атқарғандардың озарын ойға қондырып тұр. Мен мемлекеттік органдардан жұмысты жедел атқарып, нақты нәтижеге қол жеткізуді талап етемін. Реформаны тек реформа үшін жүргізуге жол берілмейді. Ат үсті қараудың анық айғағы Арыстағы апат. 45 мыңдай тұрғынның үйлерін тастап үдере көшуі Қазақстан тарихында болмаған. Жұрт көкейі жұмбаққа толып, әуелгі кезде әрі-сәрі күй кешті. Дегенмен тап сол оқиға болған күні кеште мемлекет басшысының өзі Арыс қаласына барып, қауіпсіз жерге көшірілген халықпен сөйлесті. Және опат ошағын аралай жүріп, жауаптыларға нақты тапсырмалар берді. Бұл жаңадан сайланған президентке де сынақ еді. Қасым-Жомарт Тоқаевтың ең жоғары лауазымның тізгінін ұстағаннан бергі атқарған істерін тілшіміз ақыл таразысына салады. 2019 жыл Қазақстан үшін саяси жаңғыру жылы. Биылғы көктеммен бірге елге үлкен өзгерістер келді. Оған дейінде елдің саяси өмірінде үкіметтің отставкаға кетуі, премьер-министрдің өзгеруі секілді жаңалықтар болған, бірақ 19 наурыздағы Нұрсұлтан Назарбаевтың мәлімдемесі Қазақстанның саяси өмірін түбегейлі өзгертіп жіберді. Мен Қазақстан Республикасының президенті ретінде өкілеттігімді тоқтату жөнінде шешім қабылдадым. Қазақстанды 30 жылға жуық басқарған Нұрсұлтан Назарбаевтың өз еркімен қызметінен кетуін ел іші ғана емес, көршілер мен әлемдік қауымдастықта саяси сенсация деп қабылдады. Бұл шешімін елбасы сол күні де кейін де талай түсіндіріп берді. Жаңа адамдарға жеткізді деді де Тоқаевты таңдады. Жаңа президент Қасым-Жомарт Тоқаев іркілген жоқ, бірден іске кірісті. 23 наурыз күні алғашқы іссапарын Киелі Түркістаннан бастады, ал 27 наурызда облыс және мегаполис әкімдерін Ақордаға жинады. Экономикалық өсім, халықтың әл-ауқатын арттыру, халықпен жаңаша жұмыс істеу Тоқаев әкімдерге алғашқы тапсырмасын берді. Алғашқы шетелдік сапар көрші Ресейден басталды. 3 сәуір күні Қасым-Жомарт Тоқаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен кездесті. Президент мәртебесіндегі Кремльдегі алғашқы кездесу болғанмен, бұл ел Тоқаев үшін таңсық емес еді. Оны да көрші елдің жетекші саясаткерлері мінсіз дипломат ретінде жақсы танитын. Елге келген соң Қасым-Жомарт Тоқаев кезектен тыс президенттік сайлаудың мерзімін жариялады. Тоғызыншы маусым 2019 жылы қазақстандықтардың 70%-тен астам дауысын жинаған Қасым-Жомарт Тоқаев ресми түрде Қазақстан Республикасының президенті атанды. Ал 12 маусымда Қасым-Жомарт Тоқаевты, яғни Қазақстанның екінші президентін ұлықтау рәсімі өтті. Сөз барысында ол 10 негізгі бағытты белгілеп берді және олардың бәрін жүзеге асыруға дереу кірісу керектігін айтты. Біз алдымыздағы барлық қиындықтарды бірге еңсереміз. Біз
қуатты әрі гүлденген Қазақстанның өркендеуі үшін бірге еңбек етеміз. Антқа адал болу, сертке берік болу менің халық алдындағы парызым. Қазақстанның жарқын болашағы үшін, халық үшін аянбай еңбек етуге серт беремін. Жүсесенбір сағат 36 минут. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың осынша уақыты бил жол жүруге кеткен. Мемлекет башысы 20 наурыздан бастап еліміздің әр аймағына арнайы барды, тіпті кейбір өңірлерге қайтара сапар жасады. Батыс пен шығыс, солтүстік пен оңтүстік. Қазақстан президенті биылғы 9 айда 112796 шақырым жол жүрген. Ел ішіндегі атқарған шараларға тоқталатын болсақ, мемлекет басшысының қатысуымен 463 іс-шара өтті. Қасым Жомарт Кемелұлы еліміздің аймақтарында 25 рет жұмыс сапарымен барды. Кейбір облыстарға тіпті екі реттен барғанын білесіздер. Қасым Жомарт Кемелұлы Қазақстан президенті қызметіне кіріскен сәттен бері 249 мемлекеттік органның басшыларын, парламент депутаттарын, саяси партиялар мен қауымдастық өкілдерін және жеке тұлғаларды қабылдады. Сонымен қатар мемлекет басшысы 31 елдің басшысымен телефон арқылы сөйлесті. Арыс 2019 жылдың ауыр оқиғаларының бірі. Күллі Қазақстан біз арыспен біргеміз деп көңіленді, біз арыспен біргеміз деп күбірледі. Осы оқиғаға елеңдеген президент елордада қалған жоқ. Сол күні-ақ кешқұрым апат орнына ұшып барды. Бәрі жақсы болады, деді президент. Бәрі жақсы болады. Город восстановлен. Екінші қыркүйек алғашқы жолдау басты бес бағыт тарам-тарам тапсырма. Мемлекет басшысы қауіпсіз әрі құқықты Қазақстанды құрудың алғы шарттарын айтты. Экономиканы дамыту, инвестиция тарту, бюджетті үнемдеп жұмсау қазақтың жанды жері жерде ешкімге бермегеде уәде етті. Мемлекет басшысы ретінде тағы да мәлімдеймін. Жеріміз шетелдіктерге сатылмайды. Оған жол берілмейді. Бұл мәселе бойынша қауесет таратуды доғару керек. Бірақ жерді тиімді пайдалануды қамтамасыз ету біздің міндетіміз. 6-шы қыркүйекте Қасым Жомарт Тоқаевтың тікелей тапсырмасымен құрылған ұлттық сенім кеңесінің алғашқы отырысы өтті. Алғашқы отырыстың өзінде де аз нәрсе айтылған жоқ, соның бірнешеуін Айдос Сарым айтқан. Ол бес заңға өзгеріс енгізуді тіпті қайта жазып шығуды ұсынған болатын. Бұл заңдар, атап айтсақ, митингілер туралы заң 1995 жылы қабылданған, 2002 жылы қабылданған саяси партиялар туралы заң, 99 жылы қабылданған бұқаралық ақпарат құралдары туралы заң, бағынан соры көп 95 жылдан бері мың жамалған сайлау туралы заң. Ал бұл сол ұлттық сенім кеңесінің екінші отырысы. Президент бейбіт жиындар туралы заң жобасы жөнінде айтты. Президенттің сөзінше мемлекетке өз позициясын көпшілік алдында айтатын азаматтарға дұрыс қарайтын кез келді. Тағы бір саяси жаңалық, саяси партия құрғысы келетіндер енді 40 мың қол ұшынап жүрмейді, ол екі есе қысқарады. Президент айтты, бұл біз митингке шығудың, өз ойымызды білдірудің мәдениетін қалыптастыруымыз керек. Митинг мәдени деген айтқан болатын. Бұл жерден тек қана митингке шығатындардың құқығын емес, жауапкершілігі бар екенін айтып өтті. Мысалы, митингтің негізгі талаптарының бірі қоғамда басқаларға кедергі жасамау, немесе мемлекеттің жеке адамдардың мүлігіне мысалы зиян тимеу мәселесін айтып өтті. Бұл өте жақсы бастама. Мемлекет басшысы өткен 9 айда 12 елге сапарлады. Олардың қатарында Ресей, Армения, Германия, Қытай, Қырғызстан, Түркменстан, Өзбекстан елдері бар. Алыс ақшқа барды. Қазақстанның президенті атанған соң араға 6 ай салып Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының мінберінен сөйлеп, миллиондаған отандасының өмірін жақсарта түсуге уәде етті. Ендігі бағыт Еуропалық одақ, жақындағы Германияға сапар, соның дәлелі. Тоқаев тағы бір айтқан мәселе – азаматтардың құқығын қорғау, жыныстық зорлық-зомбылық, педофилия, есірткі тарату әсіресе балаларға қатысты қылмыстарға қолданылатын жазаны шұғыл түрде қатайтуды тапсырды. Бас прокуратура заңды мәжілісте таныстырды. Зорлау орташа қылмыстан ауыр қылмыс санатына көшеді. Яғни бұл жерде де татуласу болмайды. Ал балаларға қарсы жасалған осындай қылмыстар үшін жаза тіпті қатал болмақ. Бұл аса ауыр қылмыстар санатына жатады. 14 жасқа толмаған балаларға қарсы жыныстық сипаттағы қылмыстар үшін тек қана 20 жыл бас бостандығынан айыру, немесе өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы ұсынып отыр.
Осы шілдеде мемлекет басшысының өкімімен бала құқықтары жөніндегі уәкіл болып тағайындалған Аружан Саин Қазақстанда балалар құқығының жиі бұзылатынын айтады. Статистика мәліметтерінше соңғы 5 жылда 5000-ға жуық бала зорлық-зомбылық көрген. Сәуір айында президент қол қойған бала құқықтарын қорғау туралы заң жүздеген қазақстандық баланың қорғанына айналмақ. Этот закон предусматривал внесение изменений в 6. Бұл заң 6 кодекспен 6 заңға өзгерістер енгізді. Атап айтқанда, ол заң аясында өгей әке мен өгей шешенің жауапкершілігі анықталды. Сондай-ақ, ол заңда кәмелетке толмаған балаларға қатысты жасалған қандай да бір қылмыстар туралы, құқық қорғау органдарына хабарламаған мұғалімдер мен дәрігерлерге қатысты әкімшілік жауапкершілікте қарастырылған. Халықты әлеуметтік жағынан қамту, президент Тоқаевтың тұрмысы төмен 500 000 қазақстандықтың қарызын кешіру акциясын теңдессіз деп бағалады экономистер. Осы аралықта жалпы сомасы 107 миллиард теңге болатын 500 мыңнан астам азаматтың несиелік қарызы мен үстеме төлемдері кешірілген. 20 наурыздан бері Қасым Жомарт Тоқаев 45 заңға 226 жарлыққа 68 өкімге қол қойыпты. Педагог мәртебесі туралы заң жобасы парламент мәжілісінің қарауына енгізу туралы қаулы қабылданды. Мұғалімдер мен оқушылардың әлеуметтік жағдайын жақсарту мәселесіне баса мән берілді. Мемлекет басшысы биылғы тамыз конференциясында алдағы 4 жыл ішінде мұғалімдердің еңбекақысын 2 есе арттыру тапсырды. Бұл келесі жылдан бастап ұстаздардың жалақысы 25%-ға өседі деген сөз. Сонымен енді 3 күннен соң тарих қойнауына 2019 жыл енеді, бірақ ел есінде саяси инновация жылы ретінде қалады. Ең бастысы, дәл осындай күрделі процестің турбуленсіз өткенінің өзі шындап келгенде біз үшін үлкен табыс болатын, себебі естіп те жүрміз, көріп те жүрміз. Келер жылдың еншісіне ел үшін қалдырған кесек бастамалар аз емес, соған қарағанда жаңа жылдың да жаңалығы аз болмайтын секілді. Жамарқы Баева, Дулат Ентебеков, Шеттігін. Ендігі жыл еріктілер жылы. Бұл да жастардың дамуына жақсы көмек. Оның үстіне келер жылы керемет оқиғалар да көп. Әбу Нәсір әл-Фарабидің 1150 жылдығы, Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойларын атап өтеміз. Мұндай ел өміріндегі елеулі сәттер жас ұрпақты нағыз отаншылдыққа тәрбиелеуге ықпал етсе керекті. Жалпы мемлекетті құрайтын да, экономиканы жасайтын да адамдар ғой, сондықтан азаматтары бәсекеге қабілетті елдің өзі де бәсекеге қабілетті. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы осы жағынан орасан зор маңызға ие. Бұл бастаманың іске асып жатқанына 2,5 жыл болды. Осы аралықта нақты қандай нәтижеге қол жетті? Мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаевтан сұрап білген едік. Эксклюзивті сұхбатқа назар аударсақ. Қырымбек Елеуұлы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында біраз жұмыс атқарылды. Сол атқарылған жұмыстардың негізгі нәтижелеріне тоқталып өтсеңіз. Өздеріңізге белгілі, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен қолға алынған рухани жаңғыру бағдарламасы 2,5 жылдан бері табысты іске асырылып келеді. Рухани жаңғыру бағдарламасы өзінің өлшемдері мен құндылықтары бойынша нақты жобалар аясында іске асырылып жатқан саңғырлы әрі кешенді бағдарлама. Бүгін бағдарлама заманауи қазақстандық мәдениет, озық білім, ғылыми зерттеу, археологиялық қызмет және басқа да түрлі бағыттардың дамуына серпіліс берді. Мысал ретінде айтуға болады, туған жер жобасының аясында меценаттар мен демеушілердің қатысуымен еліміз бойынша 1800-ден астам әртүрлі маңызды әлеуметтік объектілер салынды. 1500-де объектілер қайта қалыпқа келтірілді. Жаңа гуманитарлы білім қазақ тілінде 100 жаңа оқулық деген жоба бар. Ол арқылы біз студенттеріміз дүние жүзінде танымал саналатын әлеуметтану, философия, басқа да мазмұндық жағына заманға сай оқулықтарды оқып, танымын кеңейтулеріне мүмкіндік алды. Қазірдің өзінде 48 оқулық біздің университеттеріміздің гуманитарлы бағытта білім алатын студенттер мен магистранттар үшін негізгі оқу құралы ретінде білім беру жүйесіне енгізілді. Тағы бір жоба мына жаһандық әлемді заманауи қазақстандық мәдениет жобасының арқасында төл әдебиетіміздің үздік үлгілерін біз Біріккен Ұлттар Ұйымының 6 тіліне аударылды. Қазіргі таңда Қазақстанда проза және поэзия антологиясының Францияда, Ұлыбританияда, Испания, Египет және Ресейде тұсаукесерлерін өткіздік. Енді 2,5 миллиард адам қазақ прозасы мен поэзиясын өзінің ана тілдерінде оқу алуына мүмкіндік алып отыр. Соның нәтижесінде қазақ әдебиетінің жоғары шығармалары мен әлемнің 5 құрлығындағы 90-нан астам елдің өкілдері танысатын болады. Тағы бір жоба Қазақстанның 100 жаңа тұлғасы.
конкурсы еліміздегі бір жарқын жобалардың біріне айналуда. Бұл жоба біздің отандастарымыздың зор әлеуетін паш етіп, бүгінде олардың идеяларын мен бастамаларын нақты жобалар арқылы жүзеге асырылып, өмірге енгізілуіне себепкер болып отыр. Тағы бір жоба қазақ әліпбиін латын графикасына көшіру жөнінде жоба кең түрде қоғамда талқыланып, көпшіліктің негізінен қолдауына ие болуда. Өз сөзіңізде латын әліпбиі туралы айтып қалдыңыз. Жалпы латын әліпбиіне өту бұл рухани жаңғыру бағдарламасының бір тармағы. Осы тұста мынандай сұрақ қойғым келіп жатыр. Жалпы негізге алынған нұсқаны өзіңіз құптайсыз ба, қолдайсыз ба? Бұған байланысты былай жауап беру керек деп дұрыс деп ойлаймын. Жаңа қазақ әліпбиін көшуге бетбұрыс жасау біріншіден 21-ші ғасырда ғылым мен білім беру үдерісіндегі ерекшеліктермен және жаңа ақпараттық технологиялардың жан-жақты енуімен тікелей байланысты еді. Елбасының тапсырмасы бойынша үкіметте қазір осы қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру жөнінде ұлттық комиссия жұмыс істеп жатыр. Оның аясында орфография, терминология, әдістеме және техникалық сүйемелдеу жөнінде жұмыс тобы қызметін атқаруда. Қазақ тілі әліпбиін латын графикасына 25 жылға дейін кезең-кезеңмен көшіру жөнінде іс-шаралар жоспары бекітілді. Бұған қоса мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев еңбек ғалымдары мен сарапшыларға жаңа әліпбиді одан әрі жетілдіру бойынша тапсырма берген. Аталған жауапты жұмыста сындарлы ғылыми көзқарас қажет және жалпы жұртшылықтың салиқалы ой-пікірін міндеттерді ескеру тиіс деп ойлаймын. Өйткені қоғамда әлде де дискуссия бар, сондықтан алдағы уақытта латын графикасында қазақ әліпбиі қоғамның барлық саласына дендеп еніп, мемлекеттік тілдің мәртебесін бекітуге қызмет етеді деп сенемін. Өйткені ана тілі ұлттық бірегейлікті сақтаудың ең басты құралы. Өздеріңіз білесіздер, қазір жаһандану үдерісі ғаламдық ауқымда жүріп жатыр. Ол біздің еркімізден тыс жойқын күшпен жүріп жатқандықтан, оған ілесе отырып, жаһандық өзгерістер тұсында қайраңда қалып қоймай, өз орнымызды нықтап алуымыз керек. Мысал ретінде айтайын, ақштың ұлттық географиялық қоғамының дерегінше, әрбір 14 күн сайын жер бетінен бір тіл жойылады екен. Қазіргі күні әлемде 6700 тіл тіркелген болса, осы 21-ші ғасырдың соңына 3000-нан аса тіл қалады дейді. Ал тілдің жоғалуы ол ұлттың жойылуымен барабар мәселе екені айдан анық. Сондықтан мемлекет басшысы халыққа жолдауында қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретіндегі рөлі күшейіп, ол ұлтаралық қатынас тіліне айналатын кезең келді деп айтқаны осындай. Бұл үлкен стратегиялық маңызы зор саяси шешім, сондықтан рухани жаңғыру бағдарламасының аясында кең дәріптеліп, терең жұмыс жүргізілетін бағыттың бірі осы қазақ тілінің мәселесі болмақ. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің мақаласында мейлінше көнерген жаһандық әлеммен қабыспайтын кейбір дағдылар мен әдеттерден арылу жөнінде айтқан еді. Жалпы елбасы қандай дағдылар мен әдеттерді айтты? Енді рухани жаңғыру бағдарламасы ұлттық кодты бойына сақтаған заманауи және прогрессивті ұлт қалыптастыру, мәдени мұраны сақтау, адами капиталды дамуға бағытталған. Осы заманғы қандай қоғамда алсаңыздар өзінің бұлжымас мәдени өнегелік және рухани даму жолынсыз ол толыққанды қоғам болып саналмайтынын ескеру керек. Сонымен қатар бағдарламада 21-ші ғасыр адамы егер бойына сіңіру тиіс негізгі қасиеттерді айқындалған. Бұл прагматизм, бәсекеге қабілеттілік, ұлттық және мәдени бірегейлікті сақтау, сананың ашықтығы, білімнің салтанат құруы мен эволюциялық даму деген бұлжымастық. Біз 30 жыл өркениеттің қатарына ену үшін де осы индикаторларға сәйкес болуымыз керек. Бүгінде осы бағыттар бүкіл әлем бойынша өзінің өзектілігімен ерекшеленеді және дүниежүзінің іргеде елдері мен халықаралық ұйымдарының нақты принциптеріне сай келеді. Сондықтан осы негізгі діңгектер әрбір қазақстандықтың санасына сіңірілуі тиіс. Үлкен жұмыс, жауапты жұмыс. Елбасы атап көрсеткен талаптардың бірі ұлттық кодыңды сақтай отырып, ғаламдық көште бәсекелестік қабілет таныта білуіміз қажет. Ол үшін мемлекет тарапынан адами капиталды дамытуға бағытталған инвестиция жылдан жылға артып отырады. Бір мысал ретінде айтуға болады. Біз инвестицияны мұнайға, газға, уранға салған сайын олар сарқыла түседі. Ал адами капиталға жаңағы инвестицияны салған сайын адамның құндылығы өсе түседі. Соңғы 50 жылда Біріккен Ұлттар Ұйымының сарабы бойынша жалпы ғаламдық ішкі жалпы өнім өсуінің 20% осы интеллектуалдық қызметтер арқасында көтерілген екен. Кейбір үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері рухани жаңғыру бағдарламасы көп бағдарламалардың бірі болып қала ма деп қауіптенеді. Жалпы қауіп бар ма? Егер қауіп болса, одан арылудың жолы қандай? Мен де естіп жүрмін, үкіметтік емес сектордың кейбір сарапшыларының асығыс жасаған мәлімдемелері деп ойлаймын. Өйткені бұл іске
тартылмағандығын және кейбіреулерін бағдарламадан хабарсыздығын көрсетеді. Менің ойымша мұндай орынсыз баға беруді сыпайылап айтсақ, әдептіліктің шеңберінен шығу дер едік. Бүгінде аралық қорытындыларды шығара отырып, біз бағдарлама жалпы халықты жан-жақты қолдауға ие болуға келе жатқан тенденцияны көріп отырмыз. Қоғамдық сана жаңғырту жөнінде ұлттық комиссия мен мына әріптестеріміз рухани жаңғыру бағдарламасын дамытуға барлық күш-жігерін салуда. Келесі жылы бағдарламаны іске асырыла бастағанына 3 жыл толады. 21 жылы біз тәуелсіздіктің 30 жылдығын атап өтеміз. Сондықтан мына 20-21 жылдар рухани жаңғыру бағдарламасының жаңа сатыға көтерілетін елеулі кезеңіне айналады деп есептейміз. Ал енді осыған байланысты ақпарат және қоғамдық даму министрлігіне және қоғамдық даму институтымен бірлесіп ұлттық комиссияның келесі отырысына 20-21 жылдар іске асыру үшін бағдарламаның идеологиялық құндылықтарын топтастыратын үш жаңа стратегиялық жобаны қалыптастыру жөнінде ұсыныс енгізу тапсырылды. Мәселен, бәсеке қабілеттілік және білімнің салтанатын құру сияқты идеологиялық құндылықтарды бір жобаға біріктіреміз. Осы сияқты прагматизм мен сананың ашықтығын ұлттық бірегейлік пен эволюциялық даму бағыттарында топтастырамыз. Сондай-ақ жұмыс топтарын мемлекеттік органдардың тек қана бірінші басшыларын басқаратын болса, енді жұмысшы топтардың жетекшілігін алдағы уақытта жаңғыру үдерістерін дамытуға жаңа серпін беру үшін жұмыс топтарының жетекшілігін азаматтық қоғамның ғылыми академиялық ортаның белді өкілдерін белгілеу дұрыс деп шешіп отырмыз. Бірінші кезеңде осы шенеуніктер осы жұмысты бастады, оны бірінші жаңағы нәтижелерге жеткізді. Ал енді бұл ненің бағдарламаның аясы кеңеюіне байланысты азаматтық қоғамның білім ғылым саласындағы жаңағы руханият саласындағы атсалысатын азаматтарды кеңінен тарту мәселесі. Сондықтан мына жұмыс топтарын сол белгілі жаңағы өзінің өмірлік әрі кәсіби тәжірибесімен бөлісіп рухани жаңғыру қатысты көзқарасын ортаға салуға парыз деп санайтын белсенді азаматтарды тартамыз деп отырмын. Рухани жаңғыру бағдарламасы сананы толық жаңғырта алады деп айта аласыз ба? Қоғамды тәрбиелеу дейді. Мысалға жаңа Нұртөре Жүсіптің ана статьясында, мақаласында егемен Қазақстан жазылған мысал ретінде айтайын, Мекемтас Мырзахметов ағамыздың басында болған жағдай, қазір белгілі абайтанушы, академик, филология ғылымдарының докторы, профессор. Ашаршылық кезінде өзі бала, кішкентай қарындасы, анасы бір ауылда жалғыз үшеуі ғана қалады. Күздің күні уже жапырақ жеп жүрген нелер, енді олда не қурайды ғой. Сондықтан 30 шақырым жердегі көрші нағашыларымызға барайық, сол жерде кішкентай өзен бар, ең болмаса балығын аулап, сорпа қайнатып тіршілік жасауға болады. Өйткені малдың бәрі қырылып қатқан жұт қой. Сөйтіп олар үшеуі жолға шыққанда артынан қасқырлар ереді, құтыла алмайды. Сондықтан енді құтыла алмайтынын білгеннен кейін анасы еңіреп отырып айтады, мына қарындасыңды 4 жасар кәрі қалдырып кетеміз қасқырларға. Енді кезек менікі, сен Мырзахметтің тұқымы жалғыз Мекемтас, сен аман қалуың керек деп. Сөйтіп жаңағы осындай үлкен трагедия болған. Сол Мекемтасқа кеше Қасым Жомарт Кемелұлы жаңағы барыс бірінші дәрежелі орденін тапсырып, ендігі жылы наурыз айында 90-ға толады. Қазақтың белгілі абайтанушы, филология ғылымдарының докторы. Міне тәуелсіздікті сосын өскелең ұрпаққа, қазақ халқына көзқарасымыз осындай болу керек. Сол аруана қалай мына ұрпақ үшін күресті, ана Мекемтасты аман алып қалайын деп. Бізге сондай жаңағы көзқарас керек. Соны қалай қалыптастырамыз? Осының бәрін айтуымыз керек, жеткізуіміз керек біздің өскелең ұрпаққа. Ертең халқымыздың асыл мен үкілеметін іске асыратын солар емес пе? Соларға қалай жеткіземіз? Ал кеше ғана роддомнан шығып туалетке балаларын жаңа туған баласын лақтырып кеткен аналар мен ана Мекемтас ағаның анасын салыстыруға бола ма? Соны қалай жеткіземіз санасына? Қоғамды қалай өзгертеміз? Экономиканы, әлеуметтік мәселелердің көбін шешуге болады. А мынау сананы өзгерту, ол өте қиын мәселе. Ол 10 жылдық пен 5 жылдық пен науқанмен шешілмейтін нәрсе. Көп еңбек етуіміз керек. Бүкіл ел жұмылу керек. Қырымбек Елеуұлы, уақыт тауып сұхбат бергеніңіз үшін рахмет, еңбегіңізге табыс тілейміз. Жаңа әлеуметтік бетбұрыс. Ескірер жылдың еншісіне бұл да бұйырды. Биыл халықтың әл-ауқатын әлдендіруге бағытталған бірқатар шара іске асырылды. Арыстағы апаттан кейін елді елең еткізген нөмірі 34-ші жарлық.
ауыр жағдайдағы азаматтардың кредитіне кешірім жасап, қаржы ұйымдарына қарыздарын мемлекет есебінен өтеу қамқорлықтың үлгісі. Мұндай жеңілдік банк алдындағы берешегі 3 миллион теңгеден аспайтын көп балалы және мүгедек баласы бар отбасыларға, асыраушысынан айырылғандар мен атаулы әлеуметтік көмек алатындарға жасалды. Бұл біріншіден әлеуметтік ахуалдың әлсіздігін жеңуге, соның ішінде кредитті кредитпен жабу үрдісінен арылуға, екіншіден банктердің жауапкершілігін арттыруға ықпал етсе тиісті. Соңғы кездері тұрмысы төмен жандардың несие алуы көбейген, ал оның ақыры әлеуметтік және саяси түйткілдерге ұласып отыр. Көшеге шығып, көмек сұрағандардың көбісі осы топтан. Президент үкімет пен ұлттық банкке айтулы жағдайдың қайталанбауын қамтамасыз ететін тетіктерді енгізуді тапсырған. Мұның өзі Қазақстанның әлеуметтік бағдарланған мемлекет екеніне бір дәлел. Жаңа әлеуметтік бетбұрыс биылмен бітпейді, ендігі жылы да жалғасын табады. Оған айғақ болар ақпараттарды Ерболат Қайыржан айтады. Атаулы әлеуметтік көмек ендігі жылы қалай беріледі? Студенттердің стипендиясы қанша теңгеге өседі? Міндетті медициналық сақтандырудың тәртібі қандай? Ақшалай несие келер жылдан бастап кімдерге берілмейді? 2020 жылдың негізгі жаңалықтарын рет-ретімен баяндаймыз. Сонымен, 1 қаңтардан бастап 4 және одан да көп кәмелетке толмаған балалары бар немесе 20 жасқа дейінгі күндізгі оқу бөлімінде оқитын студенттері бар отбасыларға табысына қарамастан 4 балаға 42.496 теңге, 5 балаға 53.127, 6 балаға 63.727, 7 және одан да көп балаға 74.388 теңге көлемінде мемлекеттік жәрдемақы төленеді. Орта есеппен әр балаға 10-11 мың теңгеден келеді. Бұл көмекті атаулы әлеуметтік көмек түрімен шатыстырмаңыз. Өйткені екеуі екі бөлек дүние, бірақ келесі жылдан бастап бұл көмекті алудың шарттары өзгереді. Бұрын атаулы әлеуметтік көмектің шартты түрі 1 жылға, ал шартсыз түрі 6 айға тағайындалатын болса, енді екеуі де әр 90 сайын жинақталып беріледі. Яғни бұрынғыдай ай сайын ала алмайсыз. Мұның себебін депутат Айгүл Нұркина былай түсіндіреді. К сожалению, өкінішке қарай өздерінің табыстарын жасыратындар мен жалған ажырасқан отбасылар көбейді. Қажет кезде бала асырап алып, кейін қайта тапсырған деректер де тіркелді. Яғни балаға тағайындалатын осы көмекті қалайды алу үшін осындай қадамдарға барғандар анықталды. Өтіп бара жатқан жылдың есте қалған есті жаңалықтарының бірі 300 мың теңгеге дейін несиесі бар 500 мыңнан астам азаматтардың қарызы мен үстеме төлемдері кешірілді. Ендігі жылдан бастап күнкөріс деңгейіне қарай және табыс көзі жетпеген азаматтарға қарызды қайтару мерзімі 60 күннен асып кеткен адамдар үшін несие қайта рәсімделмейді. Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің мәліметіне сәйкес, бүгінде 5 миллион адамның жалпы қарызы 4 триллион теңгеге жеткен. Бұл дегеніміз, әрбір кредит алған адамның мойнында орташа есеппен 800 мың теңге қарызы бар. Енді бюджет қызметкерлерінің жалақысы төңірегіндегі жақсы жаңалықтарға оралсақ. 1 қаңтардан бастап мұғалімдердің жалақысы 25%-ға, мәдениет саласында қызметкерлердің еңбекақысы 35%-ға, кейбірінің жалақысы 50%, ал әлеуметтік сала қызметкерлерінің еңбекақысы 30%-60%-ға дейін көбейеді. Алдағы 3 жылда әлеуметтік қызметкерлерге үстемақы төлеуге бюджеттен 25,1 миллиард теңге қарастырылған. Келесі жылы жалақымен қоса зейнетақы көлемі де артатын болады. 2020 жылдан бастап орташа зейнетақы мөлшері 7%-ке артады. Нәтижесінде ең төменгі базалық зейнетақы көлемі 38.636 теңге болады. Сондай-ақ базалық зейнетақы 5%-ке өседі, оның ең төменгі мөлшері 16.839 теңге. Бұл ретте мүгедектігі бойынша және асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақылардың да ұлғаятынын атап өткен жөн. Олар күнкөріс минимумының өзгеруіне байланысты 5%-ке көбейеді. Енді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға тоқталсақ, ол 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап енгізіледі. Оған сай тұрғындар екі түрлі медициналық пакет бойынша көмек алады. Олар кепілдендірілген медициналық көмек және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі болып бөлінеді. Соңғысы азаматтардың арнайы шотына жиналған қаржы есебінен жүзеге асырылады. Ал кепілдендірілген көмекті үкімет қаржыландырады. Медициналық сақтандыру жарнасы төлеуден Алматы қаласы көш бастап тұр. Қорға жиналған жалпы қаржының 20%-дан астамы соларға тиесілі. Елорда 12.5% болып, екінші орында алып. Қарағанды облысы 8.2% үлесімен үшінші орында тұр. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында сіз келесі медициналық қызмет түрлерін тегін аласыз.
жедел жәрдем қызметі, санитарлық авиация, созылмалы ауруы барларды бақылау, шұғыл көрсеткіштер бойынша стационарлық көмектің орнына көрсетілетін қызмет түрлері. Сондай-ақ, мемлекеттік емханалардан бөлек жеке клиникаларда ем алуға болады. Ол үшін клиника міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен келісім шартқа отыруы тиіс. Келесі жыл студенттер үшін де жақсы жаңалықпен басталмақ. Стипендия көлемі артады. Кәсіби техникалық оқу орындары мен колледж студенттерінің шәкіртақысы 16759 теңгеден 19270 теңгеге көтеріледі. Шәкіртақы бакалавр дәрежесі бойынша 20949 теңгеден 24091 теңгеге өседі. Ендігі жылдан бастап магистранттар 61560 теңге, докторанттар 81998 теңге стипендия алатын болады. Биыл әлеуметтік салада жақсы жаңалықтар көп болды. Жәрдемақы төлеуге келгенде мұқтаждық пен масылдық дейтін ұғымдардың арашығын ажыратуға дейін қойдық. Ендігі жылда осы екі мәселе басты назарда болады. Ерболат Қайыржан, жеті күн. Астана халықаралық қаржы орталығының да Ақжолтай жаңалығы аз емес. Ашылғанына көп болмаған ұйым жаһандық индексте 37 сатыға көтеріліп 51-ші орынға орнықты. Шығыс Еуропа мен Орталық Азия аймақтары бойынша бірінші. Орталық қызметін бастағалы бері 216 миллион доллар, портфельдік инвестиция 2,2 миллиард доллардан аса облигация, 134 миллион доллардан көп тікелей инвестиция тартылған. Елге келген қаржы ел игілігіне асып жатыр. Жаңа жобалар іске қосылып, жаңа жұмыс орындары пайда болуда. Қаржы ұйымында қазір 330-дан астам компания тіркелген. Олардың географиялық ауқымы 32 елді қамтиды. Араларында Ресей, Ақш, Ұлыбритания, Қытай, Гонконг, Сингапур, Біріккен Араб әмірліктері сынды ірі мемлекеттер бар. Олар алдағы 3 жылда 3,5 миллиард доллар көлемінде инвестиция құюға ынталы. 2018 жылдың қарашасында Астана халықаралық биржасы жұмысын бастаған еді. Содан бергі уақытта Қазатомпром, Полиметал және Халық банкі компанияларының листингі жасалыпты. Ендігі жылы Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қорына қарасты компанияларды IPO-ға шығару жоспарда. Келер жылдың келесі бір жаңалығы Астана халықаралық қаржы орталығын қазына есебінен қаржыландыру 20 миллиард доллардан 13,1 миллиард долларға дейін азаймақ. Бұл кейбір органдардың өз-өздерін қамтамасыз етуге қауқарлы болғандығын білдіреді. Биылғы жыл біздің биржамыздың өте табысты жыл болды. Бір жылдың ішінде біз Қазақстанға 216 миллион акционерлық қаржы, яғни инвестиция тарттық. Айта кететіні, бұл өте маңызды, өйткен акционерлық бұл қарыз емес. Сондықтан да бұл ұзақ мерзімді қаржы деп айтамыз. Қазақстандықтардың, яғни акция сатып алғысы келгендердің барлықтарының дерлік сұранымдары қамтамасыз етілді. Және де айта кететін жөн, осы ұсыныстың 40%-на дейін шетелдік инвесторлар болды. Яғни біздің биржамыз қазір ғана жергілікті емес, сонымен қатар шетелдік инвесторлар үшін де бір алаң болып келеді. Көгімізде желбіреген көк туымыз төмен түспесін. Аман болыңыздар. Ұлттық санамыз жаңғырып, елдігіміз жасай берсін мәңгілік.